Баршаңызға қайырлы күн. Бүгін біз сіздермен өте дәмді шығатын, бір жасағаннан шығатын красный бархат тортын дайындайтын боламыз. Ол үшін видеоны соңына дейін қарап отырыңыздар. Алдымен бізге 4 жұмыртқа, 1 кесе қант, 1 кесе ұн, бояу және қопсытқыш керек. Құрғақ ыдысымызға бірінші жұмыртқамызды салып, миксердің көмегімен жақсылап миксерлеп аламыз. Осылай жұмыртқаны көпіртіп алғаннан кейін, оның үстіне жаңа кеседегі қантымызды саламыз. Екеуін жақсылап араластырамыз. Осылай көпіріп, осындай масса шығады. Енді ұнымызды дайындаймыз. Ұнның бетіне қопсытқышты, бояуды және 1 қасық шай қасықпен какао қосып, жақсылап үшеуін араластырамыз. Міндетті түрде осылай жасаңыздар, дұрыс жасамасаңыздар, дұрыс шықпай қалуы мүмкін. Осылай ұнымызды дайындап аламыз. Енді жаңағы жұмыртқаның үстіне саламыз. Миксердің көмегімен тағы да миксерлейміз. Осылай миксерлеп аламыз және қамыр қою қалыпқа келеді. Сосын 1 пиала сұйық майды құямыз. Және тағы да араластырамыз. Май себебі қамырды жұмсартады. Сол үшін міндетті түрде қосыңыздар. Ешқандай да дәмі шығып кетпейді. Осылай араластырып аламыз. Мінекей біздің қамырымыз дайын болды. Енді міне қамырымыз дайын болғаннан кейін пешімізді қыздырып қоямыз. 170-180 градуста қызып тұру керек. Және осындай пергамент қағазға формамен осылай дайындап алсаңыздар болады. Менікінің размері 22 размер. Осылай 3 қасықтан салып дайындап шықтым. Осылай печкаға жібереміз енді. Міне, менің бисквиттарым дайын болды. Енді кремін дайындауға кірісеміз. Креміне 25% қаймақ 700 грамм және үстіне осылай сахарный пудра 1 кесе және қанттың өзін саламыз. Үшеуін жақсылап миксерлейміз. Миксер болмаса венчикпен араластыруға да болады. Себебі миксермен қатты сұйық болып кетуі мүмкін. Мінекей дайын болған тестамызды осылай қойып шығамыз. Қалыптың ішіне жасасаңыздар, крем ақпай жақсы өзінің формасын сақтайды. Кремдердің бәрін жағып, слойлардың бәрін қойып болғаннан кейін холодильникке міндетті түрде 2 сағатқа жіберу керек. 2 сағат холодильникте тұрса, ол қатып, өзі өте әдемі болып шығады. Видео ұнап жатса, каналдың дамуына үлесіңізді қосып, подписаться батырмасын басып, және лайк басып, комментарий қалдырып кетуіңізді сұранамын. Алдын ала рахмет. Барлығының арасына осылай кремді молынан жағып шыға беріңіздер, себебі тестаға сіңіп кетуі мүмкін. Мінекей, енді холодильниктен шыққан тортымыз дайын. Оның шеттеріне қалған кремдерді жағып шығамыз. Мінекей, кремді толық жағып болдық. Енді осылай бисквитті ұнтақтадым мен. Осы ұнтақтарды жан-жағына жағып, шашып шығамыз. Міне жерде толық ұнтақты шашып біткен жоқпын, себебі сәндеп алуым керек болды бетін. Сіздер өз қалауларыңызша жасасаңыздар болады. Маған осылай құлпынаймен, шиемен, осылай жемістермен сәндеген ұнады. Ал сіздер бетіне қойғыларыңыз келсе қойып, немесе тек өзін ғана шашып қойсаңыздар да өте әдемі көрінеді. Міндетті түрде жасап көріңіздер және каналдың дамуына үлестеріңізді қосып, видео ұнаса лайк басып, комментарий қалдырып кетіңіздер. Және подписаться батырмасын басуды ұмытпаңыздар. Алдын ала рахмет. Міне тортымыз дайын. Осылай бисквиттің ұнтағын осылай езіп дайындап алдым. Ал енді оны сыртына жағып, сеуіп шығамыз. Мына жерде ұнтақты толық шашпағанмын, себебі бірінші бетін безендіріп алуым керек болды. Одан кейін толықтырсаңыздар болады. Өз қалауларыңызға қарай сәндесеңіздер болады. Маған осылай ұнады және осылай жасадым. Сіздер бетіне басқаша жемістерді қойып та жеміс қоймасаңыз да болады.
Мінекей тортымыз дайын. Енді кесіп көреміз. Өте нәзік, өте жұмсақ шыққан. Міндетті түрде жасап көріңіздер. Міндетті түрде отбасыларыңызға ұнайды деген ойдамын. Шаймен ішкенге күшті кетеді. Астарыңыз дәмді болсын.